Екінші толқын есік қаққан тұста өңірлердің дайындығы өзекті мәселеге айналып тұр. Осы орайда Қостанай облысының әзірлігін әңгімеге арқау ету мүмкіндігі туып отыр. Облыстағы ахуал туралы тілшіміз Мағауия Қалиев кеңірек әңгімелейді. Қостанайда 2 айдың ішінде тақыр жерде жұқпалы аурулар орталығы тұрғызылды. 8 бөліктен тұратын аурухана 200 адамға есептелген. Жеке диагностикалық бөлімі зертханасы бар. Әр бөлімі жоғары технологиялы қажетті құрал-жабдықтармен жарақталған. Әсіресе ішкі желдеткіш жүйесі ерекше. Дертті бір-біріне жұқтырып алмас үшін бөлме ауасын үнемі тазартып отыру жағына аса мән берілген. Оттегімен қамтамасыз ету мәселесі де толық шешімін тапқан. Бұл орталықтың өзінің жеке оттегін жаңағы қамтамасыз ету орталығы бар. Тек жансақтау бөлімінде ғана емес, әр науқастың жататын орнында, төсегінің қасында оттегі жеткізілу қамтамасыз етілген. Қазіргі уақытта орталықта 130-ға жуық адам ем-дом қабылдап жатыр. Ал облыстық ауруханаға қарасты бұрынғы жұқпалы аурулар бөлімін қайта жаңғырту жұмыстары қолға алынған. Соған қарамастан қандай да бір күрделі жағдайға толық дайынбыз дейді жергілікті дәрігерлер. Бүгінде ұлттық сараптама орталығының облыстық филиалы базасында COVID індетін анықтайтын 4 зертхана жұмыс істеп тұр. Жаңа диагностика бөлімшелерінің іске қосылуымен тест қорытындысына тез қол жеткізу мүмкіндігі кеңейді. Жақында Арқалық қаласында тағы біреуі ашылады. Жалпы тәулік күш қуаты біздің барлық лабораторияларды қосқанда 1200 зертханалық зерттеулер жасаймыз. Тағы да бір айта кететін жайт, біздің жаңа атап өткен зертханалық зерттеулердің барлық тест системалары, құрал-жабдықтар, реагенттер және де жеке басын қорғайтын заттардың барлығына қамтамасыз етілген. Фельдшер Қалима Жаманқұлова жаңа реанимобиль көлігінің қыр-сырымен танысып жүр. Жабдықталуы жайлылығы жағынан бұрынғы УАЗ көлігінен көш ілгері дейді ол. Жедел жәрдем қызметінде жұмыс істегеніме 28 жыл толды. Осы аралықта Жітіқараға соңғы үлгідегі осындай машина алғаш рет беріліп отыр. Мұнда барлық жағдай жасалған. Жітіқараға бірден медициналық 3 жаңа көлік жіберілді. Оның біреуі реанимобиль, екеуі жедел жәрдем машиналары. Олардың барлығы өкпені жасанды желдету аппараты, дефибриллятор, электрокардиограф сияқты құралдармен жарақталған. Тағы бір ерекшелігі. Мұнда COVID-тің бірінші толқында болған олқылықтар ескерілген. Нақты айтсақ, оттегі жетіспеушілігі біраз қиындық тудырғаны мәлім. Ал мынау көлікте көлемі 24 литр 4 баллон қоры бар. Бұл тоқтаусыз оттегі беріп тұрғанның өзінде Жітіқарадан облыс орталығына дейін еркін жетеді. Қазір облыстық жедел жәрдем станциясы арнайы көлікпен толық қамтамасыз етілген. Биыл бұл саланың автопаркі 52 жаңа машинамен толықты. Ал дәріханаларды тұрақты түрде дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету үшін тұрақтандыру қорының қаржылай жинағы 538 миллион теңгеге жеткізілді. Қазір облыста жеке қорған заттар мен қажетті препараттың 2 айлық қоры бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, 7 күн.